Өзгеде жаңалықтарға тоқталамыз. Кеше қалалық мәдениет үйінде Харекет қоры теріскейдегі 4-ші қайырымдылық концертін өткізді. Игі шара барысында өңірге белгілі әртістер өнер көрсетіп, аукцион ұйымдастырылды. Жиналған қаражат жағдайы төмен жанұялардың қажеттіліктеріне жұмсалмақ. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Қыз келіншектің көзін қуантатын жәрменке бұл. Оң жағында үндінің мекен дейін салдыраласың, сол жағында түрлі әшекей бұйымдарды сатып алуға болады. Олардың бәрін Гүлазир әшекей өз қолымен жасаған. Білезіктер моншақтан және жіптен жасалынған, сосын басқа тағатын повязка деп аталады, және де сырғалар істедім. Жұрттар алады және қызға да осындай заттарға көбі. Панасыз үйсіз жүрген кісілерге ұялып бірге менің азда болса үлесім болсын деп. Ал бұл жақта залда Харекет қорының концерті бастау алды. Қайырымдылық ұйымы шамамен 1,5 жыл жұмыс істейді. Ол көп балалы, аз қамтылған, тұрмысы төмен отбасыларға баспана сыйлауды мақсат етеді. Бұл үшін халықтан қаражат жинайды. Харекет белсенділерінің сөзінше жұмылға көтерген жүк жеңіл. Егер әрбір қаракөз қандасымыз қалтасынан шамалы ақшадан шығарса, баршасы қосыла келе біршама жанұяның жағдайын түзетуге болады. Республика бойынша 89 отбасына шаңырағына шаттық сыйлап келеді. Қазіргі таңда біздің солтүстік Қазақстан облысы бойынша 4 отбасыға біз баспананың кілтін табыстадық. Ақшаны бізге халық салады. Халық өздері қазіргі таңда терминалдарымызда ыңғайлы жасалған Харекет қорының өзінің терминалда харекетті жасаңыз бірден шығады. Сахнада қуанамын би ансамблінің балапандары, балақайлардың тәтті қимылдары ешкімді бей жай қалдырмады. Бұдан өзге жұртшылық алдына дәстүрлі ән орындаушы Біржан Ешжан, актер Марат Ғайнулин, көпке таныс жерлес шығармашыл тұлғалар шықты. Концертте олар тегін ән салды, бишілер тегін би биледі. Бұл мұқтаж жанұяларға жасалатын қолдауға өнерімізбен қосқан үлесіміз дейді өнерпаздар. На Алихан Бөкейхан атамыздан сөз бар ғой, нағыл сөз. Тірі болсам қазаққа қызмет етпей қоймаймын деген. Сол үшін мен ойым әр қазақ, мына Қазақстанның гүлденуі үшін қолынан келгенше әр түрлі іс-әрекеттер істеп, осындай игі істерге атсалысу керек. Ендігі кезек аукционда. Оған боксшы Жанар Жақияновтың қолтаңбасы қойылған қолғабы шығарылды. Бастапқы баға 10,000 теңге. Қызу саудада Әл-Фараби мектеп лицейінің директоры Күлімкөз Смайылова жеңді. Қолғапты ол 20,000 теңгеге сатып алды. Еліміздегі мұқтаж жандарға қол ұшымызды беріп жатсақ, ешқандай бала ешқашан жыламай, өз төсегінде жатып, өзінің шаңырағында бақытты ғұмыр кешсе, соған аз ғана көмегіміз болып жатса, әрбір адам рухани да байиды, өзінің адамгершілігін де көрсетеді. Жанат Жақияновтың осында қолғабын қолыма ұстағанымда біз мен үшін бір мақтаныш, менің ұлдарыма да бір үлкен естелік болады деген ойдамын. Және әрбір осы Қазақстан елінің әрбір азаматы кімге көмек керек екен деп сондай мұқият қарап жүрген дұрыс сияқты. Тағы бір лот құлагер хоккей клубының бомбардирі 24-ші нөмірлі Дмитрий Исмагиловтың формасы. Ол 12,000-ға сатылып кетті. Негізі концертке кіру құны 1,000 мен 2,000 теңгенің арасында болды. Ал аукционнан жиналған қаражатты қосқанда шамамен 400,000 теңге жиналды. Концерттің атауы «Армандар орындалады». Бұл қаржы көмекке мұқтаж отбасылардың армандарын орындауға мүмкіндік бермек. Саят Ермек, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.